Қазақстан мен Қырғызстанның достығы мәңгі жалғаса берсін. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығы Қазақстан Республикасы мен Қырғыз Республикасы арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға және дамытуға қосқан елеулі үлесі үшін Қырғыз Республикасының президенті Садыр Нұрғожоевич Жапаров бірінші дәрежелі достық орденімен наградталсын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаров бүгін 19 апрельде Қазақстан Республикасына ресми сапардың алқағында бірінші дәрежедегі достық орденімен сыйланды. Қазақстанның президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қырғызстанның президенті Садыр Жапаровқа Қазақстан Республикасының жана Қырғыз Республикасының ортосындағы екі жақты мәмілелерді бекемдеуге жана өнүктүрүүгө кошкон салым үчүн жогорку сыйлык тапшырды. Қасым-Жомарт Тоқаев Қырғызстан терең жана тарыхый тамырлары менен байланышкан Бордош өлкө экенин баса көрсөттү. Қазақстанның президенті екі елдің бір туғандығын бекемдеудегі президент Садыр Жапаровтың ролын жоғары балап, Қазақстан Қырғызстан менен стратегиялық көнектөштікті жана союздаштықты кеңейтуге қызықтар екенін қосымчалады. Ал екі елдің жарқын келечегі үшін төбелік достық жана бузулбас бір туғандық алақа мындан ары дағы бекемделе берерін белгіледі. Садыр Жапаров өз кезегінде Қасым-Жомарт Тоқаевқа жана бүткіл Бордош қазақ еліне жоғарғы баа үшін разычылық білдіріп, бірінші дәрежедегі достық ордені менен сыйлау шешімін Қырғызстанға жана қырғыз еліне қарата өзгөчө сый-урмат қатары көрөрүн белгілеп өтті. Қырғызстанның президенті баса белгілегендей, бірінші дәрежедегі достық ордені екі өлкөнүн ортосундагы саясий ишенимдин жогорку деңгээлин, жөнгө салынган союздаштык мамилелерди жана стратегиялык өнөктөштүктү ырастайт. Садыр Жапаров Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы мамилелер өнүгүнүн жаңы доорунун босогусунда турганын ырастады, ал бир тууган элдердин ортосундагы жакшы коңшулаштык жана түбөлүк достук байланыштарды чыңдоого багытталган көйгөйлөрдү чечүү үчүн тыгыз жана биргелешип иштөөгө даяр экенин баса белгиледи. Президент биргелешкен күч аракеттердин аркасында Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы өнөктөштүк алакалар эгиз элдин кызыкчылыгында бекемделип, ыраатуу өнүгө берерине ишеним билдирди. Аса курметті Садыр Нұрғожаевич, қадірлі қырғыз делегациясының мүшелері, бауырлас қазақ еліне қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Ең алдымен менің шақыруымды қабыл алғаныңыз үшін зор алғыс айтамын. Мұны Қазақстанға деген шынайы құрметтің екі елі арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға деген ұмтылыстың айқын көрінісі деп білемін. Екі тарап үшін де бұл сапардың мән маңызы айрықша. Бүгін біз одақтастық қатынастарды нығайту және кеңейту туралы тарихи келісімге қол қоямыз. Осы маңызды құжат қазақ-қырғыз қатынастарының дамуына тың серпін береді деп мен сенемін. Ел аузында қырғыз бен қазақтай бір-біріне жақын халық жоқ деген сөз бар. Бұл дұрыс айтылған тұжырым. Қазақстан бүгінгі таңда бұрын соңды болмаған топан суға ұшырады. Осындай қиын қыстау кезде сіздің бастамасы бойынша Қырғызстан бізге гуманитарлық бауырлас көмек көрсетті. Біз шын жүректен сізге бүкіл қырғыз халқына алғысымызды айтамыз. Шын мәнінде Қазақстан және Қырғызстан бауырлас елдер. Біз тату тәтті көршіміз. Салты мен тарихы тамырлас достығы жарасқан халықтарымыз. Әрдайым бір-біріміздің тілеуімізді тілеп жетістіктерімізге қуанамыз. Соның арқасында біз берік одақтастыққа айналып, стратегиялық әріптестікті дамытып келе жатырмыз. Қазақ-қырғыз қатынастарының қарқынды дамып жатқанын айрықша атап өткім келеді. Оған белсенді саяси диалог, үкімет аралық және парламент аралық тығыз байланыстарымыз ерекше серпін беріп отыр. Екі жақты сауда-экономикалық ынтымақтастық жылдан жылға нығайып келе жатыр. Былтыр өзара тауар айналымы 1,5 миллиард долларға жетті, яғни 26%-ға өсті. Алдағы мақсатымыз алыс-беріс көлемін 2 миллиард долларға жеткізу, сонымен қатар осы бағытта болашағы зор бірқатар жоба қолға алынды.
Жалпы сауда экономикалық саладағы уағдаластықтар орындалып жатыр. Оларды екі ел үкіметі бақылауда ұстап отыр. Мәдени-гуманитарлық байланыстың нығая түскенін ерекше атап өткім келеді. Өзара мәдениет күндерін өткізу игі дәстүрге айналды. Жастар арасындағы ықпалдастық күшейді. Білім беру саласында тәжірибе алмасып жатырмыз. Бүгін өзіңізбен бірге Астанада әйгілі Манасқа ескерткіш ашамыз. Осының бәрі қазақ-қырғыз қарым-қатынасы жоғары деңгейде екені көрсетеді. Біз оны жаңа белеске көтеруге мүдделіміз. Екі мемлекет арасындағы дәстүрлі достық пен тату көршілік қатынастарды нығайтудағы сіздің зор үлесіңізді жоғары бағалаймыз. Рахмат, құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы. Сіз менен қазақ жергесінде мейман дос Астана шаһарында қайрадан көрісіп жатқаныма абдан қуаныштамын. Кыргыз делегациясына көрсөтүп жаткан мейман достук жана биздин сүйлөшүүлөрүбүздү мыкты деңгээлде уюштургандыгы үчүн жалпы казак тарабына ыраазычылык билдиремин. Казакстан биздин эң жакын коңшубуз, тышкы саясатыбыздагы өзгөчө артыкчылыктуу орунга ээ болгон боордош мамлекет, негизги соода өнөктөштөрүбүздүн бири. Биздин мамлекеттердин ортосунда эч кандай саясий жана аймактык карама-каршылыктар жок деп дайыма айтып келем. Урматту Касым-Жомарт Кемелұлы, мамлекет башчынын кызматына келгенден бери эле мен кыргыз-казак кызматташтыгынын маселеси болобу, башка эл аралык маселелерде болобу сиздин колдооңузду алуудамын дайыма. Биз бир тууган мамлекеттердин башчылары катары өз ара ишенимдүү мамилелерди түзө алдык деп ойлоймун. Учурда боордош Казакстан Республикасы өлкөнүн аймактарындагы суу ташкындарынын кесепеттери менен күрөшүүдө. Бул табигый кырсыкка туруштук берүүгө биз колдон келген жардамыбызды берүүгө даярбыз. Кыргыз Республикасы менен Казак Республикасынын ортосундагы эки тараптуу мамилелердин мүнөзү эки элдин жалпы тарыхый тагдыры менен алдын ала аныкталган. Тарыхы болбой эл болбойт, тамыры болбой жер болбойт дегендей, кыргыз менен казак элинин кылымдарды карыткан тарыхы бар бир эл. Кыргыз жана казак элдеринин нечен кылымдардан бери келе жаткан достук, боордоштук, ынак, коңшулук, ортак маданий, руханий, диний баалуулуктар жана каада-салттар байланышып тирип турат. Биздин достук жана бир туугандык мамилелерибиздин мындан ары бекемделишине терең ишенемин. Урматтуу Касым-Жомарт Кемелұлы, бүгүнкү жолугушуубуздун жүрүшүндө биз жогорку мамлекеттер аралык кеңештин 6-чы жыйынын өткөрөлү деп турабыз. Буга чейин жетишилген сүйлөшүүлөрдүн аткарылышы жөнүндө тиешелүү министрлердин маалыматын угуп, Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү мындан ары бекемдөөгө багытталган жаңы тапшырмаларды беребиз. Сүйлөшүүлөр бүткөн соң сиз менен бирге кыргыз баатыры Айкөл Манастын Астана каласындагы айкелин ачылыш аземине катышуубуз пландалган. Курметтүү Садыр Нургожаевич, курметтүү ханымдар менен мырзалар, биз Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожаевич Жапаровтың ресми сапарына айрықша мән береміз. Садыр Нургожаевич өзіңізді халықтың қолдауына арқа сүйеп, елін алға бастап келе жатқан нағыз көшбасшы деп білеміз. Қырғызстанды өркендету жолында атқарып жатқан қажырлы еңбегіңізді жоғары бағалаймыз. Сіз халқыңыздың әл-ауқатын жақсартуды көздейтін маңызды бастамаларды қолға алдыңыз. Салиқалы саясатыңыздың арқасында Қырғызстанның халықаралық беделі арта түсті. Бауырлас қырғыз елі алдағы уақытта да қарқынды дамып, сіздің басшылығыңызбен биік мақсаттарға жете береді деп сенемін. Қырғызстан біздің ежелден еншісі, бір тамырлас туысымыз, ең жақын әрі сенімді стратегиялық серіктесіміз. Қос халықтың бауырластығы өзара тиімді қарым-қатынастың алтын арқауы. Бұл іске сіз зор үлес қосып келесіз. Мен оны жоғары бағалаймын. Құрметті Садыр Нұрғожаевич, Қазақстан қырғыз елімен стратегиялық әріптестік пен одақтастыққа негізделген ынтымақтастықты нығайтуға мүдделі. Біз болашаққа бірге қадам басамыз. Мәңгілік достығымыз бен мызғымас бауырластығымыз жалғаса береді. Жоғары мәртебелі президент мырза, сіз халықтарымыз арасындағы өзара тиімді байланыстарды нығайтуға зор еңбек сіңірдіңіз. Мен осыны ескере отырып, сізді бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттау туралы шешім қабылдадым. Бұл ерекше құрмет пен шынайы ризашылықтың белгісі.
Осы марапат екі елдің қарым-қатынасын одан әрі дамытуға ықпал етеріне сенім мол. Қазақстан мен Қырғызстанның достығы мәңгі жалғаса берсін. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығы Қазақстан Республикасы мен Қырғыз Республикасы арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға және дамытуға қосқан елеулі үлесі үшін Қырғыз Республикасының президенті Садыр Нұрғожоевич Жапаров бірінші дәрежелі достық орденімен наградталсын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелович, бірінші дәрежедегі достық орденімен сыйланғандығым үшін сізге ошондой эле жалпы қадырлуу қазақ еліне ырасызлыгымды билдиргим келет. Қазақстандын жетекчилигинин жана боордош қазақ элинин жогорку баасын терең ырасызлык менен кабыл аламын. Эң биринчиден бул чечимди өлкөбүзгө жана кыргыз элине болгон өзгөчө сый-урматты ошондой эле жылуу мамилеңер катары баалаймын. Бул кадам биздин өлкөлөрдүн ортосундагы саясий ишенимдин түзүлгөн союздук мамилелердин жана стратегиялык өнөктөштүктүн жогорку деңгээлин далилдеп турат. Биз азыр кыргыз-казак карым-катнаштарын өнүктүрүүнүн жаңы доорунун босогосунда турабыз деп ойлоймун. Бул жаңы доордо кыргыз-казак ортоок тарыхын, маданиятын, салтын, санаасын көрсөтүүнүн жана анын жайылтуунун аракетин мындан ары дагы жалгаштыра беребиз. Бир тууган элдерибиздин ортосундагы ынак коңшулук жана көөнөрбөс достук байланыштарын бекемдөөгө багытталган биздин алдыбызда турган максаттарды чечүү үчүн тыгыз жана биргелешип иштөөгө дайым даяр экенибизди баса белгилеймин. Биргелешкен аракеттерибиз менен кыргыз-казак союздаштык мамилелери мындан ары дагы чыңдалып, боордош элдерибиздин кызыкчылыгында ыраатуу өнүгө берет деп терең ишенемин. Рахмат. Чоң рахмат сиздерге.